әбілхан қасеев атындағы өнер музейінде самоцвет тобының елу жылдығына арналған көрме ашылды Еңірі шығармашылық ұжымдардың бірі 1971 жылы құрылған 400-ден астам сөретшілердің басын қосқан топ қылғалам шеберлерінің өнерін насихаттап дамыту мақсатында жұмыс істеп келеді бүгінде ұжым құрамында 40-тан астам автор бар және жаңа суретшілерге есіктері ашық бізге келген суретшілердің бетін еш қашан қайтарған емеспіз барлығы да біздің көрмелерге қатысады сондай ақ самоцветы тобының әрбір мүшесі басқа жерде көрме өткізе алады біздің тарапымыздан ешқандай шектеу жоқ халықаралық көрмеге қатсам десе тек қолдау көрсетеміз өйткені әрбір автордың бұған құқығы бар кездескен кезде бір бірімізге көмектесіп керек жерін көрсетіп білмегендерін айтуға тырысамыз кем дегенде екі үш сағат емен жарқын әңгімелесіп суретшілеріміз алып келген туындыларды тамашалаймыз самоцвет тобында жанр немесе техника бойынша шектеу жоқ көрмеде 110 оннан астам кескіндемелі графикалық туындылар экспозицияланған сонымен қатар сәндік қолданбалы өнер бұйымдарын да көруге болады айта кету керек бір кездері ұжым қатарында қуыршақ жасайтын шеберлер мен флористтер де болған ал қазіргі күні арнайы кәсіби білімі бар педагогтар мен басқа саладағы мамандарды да кездестіруге болады мариин театры звезды белых ночей фестивалінің бейне күнделігін жариялады жаңа шығарылым опера әншісі алексей Марков қарналды. ол выбор қаласында дүниеге келген 24 жасында академиялық ән айтумен кәсіби түрде айналса бастады 2001 жылы мариин театрының жас опералық әншілер академиясына оқуға түсіп георгий Заставныдан дәріс алған ал 2005 жылдан бастап сол театрдың солисі атанды ол баритон дауыстағы жетекші партияларды орындайды танымал әнші ағайынды карамазовтар операсындағы иван карамазов рөлі үшін алтын маска театр сыйлығының лауреаты атанды сонымен қатар Иоланта операсындағы роберт партиясы үшін алтын софит төсбелгісімен марапатталған 2007 2007 жылы алексей маргов метрополитен опера сақнасында дебют жасады кейіннен зальцбург бавария мемлекеттік операсы мен Ковенгарден театрында өнер көрсетті қазіргі күні белгілі опера әншісі әлемнің үздік театрларында жетекші партияларды орындайды британ музейінде нерон аңыздан туған адам атты көрме өтіп жатыр онда 200-ге жоқ әсерлі мүсіндер экспозицияланған көрермендер жас императордың көтерілуі қолдырау кезеңдерін көріп нерон туралы өз пікірлерін қалыптастыра алады ол жас әрі тәжірибесіз билеуші болды ма екіге бөлінген қоғамда рим қаласына даңқ әкелуге тырысты ма әлде рим тарихшылары суреттегендей өргі көрек жауыз болды ма әрбір көрермен осы сұрақтарға өздері жауап іздей алады көрмеде біздің заманамызға дейінгі 55 бесінші жылдарға тиесілі неронның мәрмәрден жасалған бюсті анасы кіші агрипинаның портреттік бюсті сонымен қатар императордың жеке гвардиясы болған притариан гвардиясы сарбаздарының мәрмәрден жасалған ескерткіштері ұсынылған көрмеге неаполь ұлттық археологиялық музейі римдегі ұлттық музей және париждегі лувр өз топтамаларындағы экспонаттарды арнай жіберген Айтай кету керек британ мұражайындағы көрме қазан айының соңына дейін жалғасады жалға танымал мүсінші дәурен әлдековтың мерей мен тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған еске алу көрмесі ұйымдастырылды игі түркістан облыстық бенелі өнері мұражайы мен шымкент қаласы суретшілер одағының тамыр шығармашылық тобы ұйытқа болды дәурен әлдековтың төл туындыларының көпшілігі шымкентте орналасқан оның қолынан шыққан туындылар қаланың шырайын ашып мен мұндалған мүсіндері мегаполиске көріп беріп тұр Алабай абай құнанбайұлы ахмет байтұрсынов бауыржан момышұлы әлия молдағұлова шәмші қалдаяқовтың ескерткіштерін тастан қашап жасады сондай ақ ордабасы алаңындағы жерана әласы, тәуелсіздік саябағындағы қазақстан тәуелсіздігінің бедерінде монументі де шебердің қолынан шыққан бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 27 тамыз күні астана опера театрының сахнасында абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының труппасы өнер көрсетеді артистер бірактілі балеттер кешін ұсынбақ бункер арт баспанасында 27 жетінші тамыз күні игроки спектаклі қойылады 28 тамыз күні қарағанды академиялық музыкалық комедия театрының көрермендері как пришить старушку қойылымын тамашалай